Қайырлы күн, қымбатты телекөрермендер. Дәл қазір тікелей эфирде өздеріңізбен бірге талқы денсаулық бағдарламасы. Біз бүгінгі бағдарламада омыртқа аурулары жайында сөз қозғаймыз. Біздің бүгінгі студиямыздың қонақтарымен таныс болып отырыңыздар. Дәрігер нейрохирург Жүнісов Айрат Сағындықұлы және травматолог дәрігер Өміржан Алтайұлы. Қош келдіңіздер. Қымбатты телекөрермендер, біздің қонақтарға сауалдарыңыз болып жатса, біздің байланыс телефонымыз 410936, ал қаламыздың коды 87282 екен. Естеріңізге саламыз, хабарласыңыздар. Омыртқаға байланысты сұрақтарыңыз болса, біз жауап беруге тырысамыз. Ал ең бірінші, жалпы омыртқа ауруы айтқаннан кейін, енді осы омыртқаның жалпы қызметіне тоқталсақ, ол қанша бөліктен тұрады? Соны толығырақ айтып кетсек. Енді адамның омыртқа бағанасын енді анатомиялық қарастыратын болсақ, енді адам омыртқасы жақтағы бірнеше бөліктерінен тұрады омыртқа бағанасы. Жақтағы мойын омыртқалары, кеуде омыртқалары, бел омыртқалары, сегіз көз және құйымшақ. Әрі омыртқада өзіне белгілі омыртқаның сандары бар. Мысалы, мойын омыртқасында 7 омыртқа болса, кеуде омыртқа бағанасында 12. Оның жақта әр омыртқа анатомиясына тоқталып кетсек, оның өзінің денесі болады, көлденең өсінділері болады, және қылқанды өсінді болады, және қылқанды өсінді, көлденең өсінділері арасында доғалары түзіліп денесіне. Ол жерде омыртқа бағанасының каналы дейді ғой, өзекшесі пайда болады сол жердегі. Жақта бізде адам организмінің ең жауапты, ең күрделі ағзаның бірі жылын орналасады. Енді омыртқаның жақта физиологиясын келсек, бұл біздің адамзаттың жақта тірі қимыл жүйесінің ең бастапқы, сонда ең жауапкершілігі ағзасы болып табылады. Және де қорғаныш қызметі жақта жолында сыртқы жарақаттарын сақтау. Мына қолдың, аяқтың, бастың, мойынның бұрылып қимылдауының бәрі осы омыртқаға байланысты, иә? Иә, омыртқаға тікелей байланысты. Біздің көп қимыл қозғалысымыздың бәрі. Осы омыртқаның жа бөліктерінің қызметінен тоқталдық, жалпы оның ішінде жылынан басқа тағы не бар? Жылын қандай қызмет атқарады, не болмаса? Жылын проводимость дейді ғой, өткізгіш функциясын атқарады. Мысалы, біздің мышцамыздан бұлшық еттерден миға артай береді, мидан бұлшық еттерге қабылдайды, сигнал қабылдайды, қабылдап передает. Соны іске асырып тұрады, қолдың қимылдауын, аяқтың қимылдауын жіберіп тұрады миға. Яғни дабыл қағады, осы жер қимылдау керек, қол көтерілу керек деген сияқты. Сол сияқты қызметтер атқарады. Жалпы соңғы кездері енді жарық дейді қазақша, былайша грыжа деп айтып жүр ғой көбісі. Грыжа ауруы көбейіп кетті әсіресе жастар арасында. Маман ретінде не дейсіздер, ең басты себеп не бұл аурудың пайда болуының? Грыжа. Грыжа дегеніміз ол остеохондроздың асқынуы деп айтса болады. Остеохондроз деген не? Остеохондроз ана дистрофиялық қисаю ма, бір омыртқаның жоқ дистрофический дәрумен жетіспей ма сонда? Жоқ, дистрофиялық процесс, омыртқаның дистрофиялық өзгеру процесі ма қандай да бір? Мысалы, бізде ағзамыз біз қартайған сайын ол да зат алмасу процесі әлсірей түседі. Мысалы, біздің екі омыртқаның арасындағы диск деген болады. Шеміршек сияқты. Шеміршек, диск дейді оны. Сол дискіміз, дискімізде тамыр жоқ. Тамыр болмайды ол жақта. Ол сұйықтық не, иә? Ол сұйық емес, ол қатты шеміршек. Шеміршек сияқты. Шеміршек. Ол қажалмауын қамтамасыз етеді ол сұйықтың бір-бірімен, иә? Қажалмауына. Қажалмауы, сосын амортизирующий функция. Омыртқамыз жүрген кезде, иә, жұлынға зақым келмеу үшін амортизация береді. Сол диск бізде диффузия арқылы нетеді. Іске асады. Қоректенеді. Питается, қоректенеді. Қоректенеді. Жас келген сайын осы процестер өзгереді. Өзгереді, иә. Нашарлайды. Дискіміз ескіреді. Сол дискімізде жарықтар пайда болады. Соны грыжа дейді. Жарықтар пайда болғанда бізде диск екі бөліктен тұрады. Фиброзды кальцио дейді, фиброзды кальцио. Және ішіндегі пульпозды ядро. Пульпозды ядро. Сол жарық болған кезде кальциода. Ішіндегі пульпозды ядро шығып, жұлынға қартай шықса, мысалы, жұлыннан шығатын жүйкелерді қысып, зақым келдіреді. Сол кезде ауру сезім болады. Адам кішкене белін қимылдата алмайды. Мысалы, бел омыртқасында болса, аяғына ауырсыну беріледі. Бел ауырады. Мойында болса, мысалы,
мойын, аурады, қолға берледі. Ол үлкен кісілерде деп, мысалы, ол жас ұлғайған сайын болатын процесс деп айтып отырсыз ғой. Қазір жастарда да көп. Қазір 18-20 жастағы жігіттерді алсақ, белінен тұра алмай жатыр. Оған себепіне, мүмкін оған ауыр көтеру, жаңағыдай физикалық қатты күш түсірулер әсер етпей ма? Әсіресе, мысалы, спортпен шұғылданатын балалар көбінесе осымен. Иә, ауыр зат көтеру әсіресе еңкейіп көтерген кезде әсер етеді бәрі. Қазір жастар көп қимылдамайды. Көбінесе компьютерде отырады, немесе планшет, нелерді бір қалыпта көп отыру, ол да әсер етеді. Және дұрыс тамақтанбайды қазір жастар. Көбінесе кола, неше түрлі осындай напиткерді ішеді, газдалған сусындарды. Және дұрыс тамақ... Уақытысымен тамақтанбайды, дәрумендерді қабылдамайды. Чипсы, неше түрлі сондай тамақтар жейді. Тез дайындалатын тағамдар жейді. Олар бәрі әрине әсер етеді. Жалпы омыртқада осы біз грыжа деп қана естейміз. Одан басқа жалпы омыртқада тағы қандай аурулар болады? Енді омыртқаларының ауруының жақта классификация істейміз, ол өте көп. Бізде жақта халықаралық жақта денсаулық сақтау ұйымының өзінің бөлек жақта жіктелуі бар, Евроодақтың өзінің дәрігерлерінің жіктелуі бар жақта. Жалпы ғана айта келетін болсақ, мысалы омыртқаның зақым дейміз, қазір жалпы ауруларын тоқталып отырмыз. Жалпы аурулар, олар туа пайда болған, жүре пайда болған. Туа пайда болған олар кез келген жақта омыртқа бағанасының қисаю деформация, іште туа пайда болған. Ол сколиоз, кифоз, лордоз деп оның қисаю дәрежесіне және қисаю түріне байланысты солай классификациялар болған. Және омыртқа бағаналардың өзінің туа пайда болған ісіктер ауру болады, қатерлі ісіктер және қатерсіз ісіктер болады. Ал жүре пайда болған аурулар деп отырсаңыз, жаңа сіздер айтып кеттіңіз, остеохондроз деп, ол омыртқа жақта, омыртқаның бағанасының өзі айттық қой, анатомия. Ол сүйекті құрылымнан тұрады және арасында дәнекер тіннен тұратын. Иә, соған сәйкес сүйекке байланысты аурулар бөлінеді және дәнекер тініне байланысты аурулар бөлінеді. Жақта дәнекер тінінде дегенеративті өзгерістерге байланысты болып жатқан жақта ол остеохондроз, грыжа деп жатқан, жарық деп жатыр. Ал омыртқа сүйегінің өзіне келетін болсақ, жаңа тағы да айтып кеттік, ол ісіктер, остеопороздар және сынықтар. Сынықтарының өзінің классификациясы ол өте уақыт жетпейді, қазір бәрін тоқталып кетуге. Сонда омыртқада қатерлі ісік ауруларды кездеседі? Омыртқа қатерлі ісік аурулары кездеседі. Кез келген адам ағзасында кез келген ағза рак кәдімгі. Иә, обыр дейді ғой қазақша. Иә, кез келген ағзада, мысалы, тірі ағзада үнемі белгілі уақытта біздің жасушаларымыз бөлініп жаңарып отырады. Сол жасуша бөлініп жаңарып отырғанда, мысалы, 1 миллион клетка бөлінгенде бір жақта обырлы клетка бөлінеді. Сол кезде біздің егер иммунитетіміз жақсы болса, сол клетканы өлтіріп, жойып отырады организмді. Ал жақта иммунитет төмендегенде, сол клетка кез келген уақытта ісік беруі мүмкін. Сондықтан да, иә, ол да ісікті, иә, сондықтан да жақта сайты отырсыз. Аурулар өте көп классификациясы кетін мысалы. Жаңа туа пайда болды деп айтып кеттіңіз. Туа пайда болатын ауруларға тоқталдыңыз, иә? Бұл нәрестеде туа пайда болатын аурулар ол анасының анасынан беріле ме, жоқ әлде ол анасы дұрыс жатпағаннан, жүктілік кезінде дұрыс тамақтанбағаннан неден болады? Себепті балада сондай омыртқа ауруымен туылады. Енді ол нәресте жақта ана құрсағында даму кезінде жақта көптеген дәрумен жетіспеушілігін жақта өзіңіз білесіз, мына омыртқа сүйек болмаса ол Д дәрумені жақта кальций қабылдамай ма? Кальций деп. Енді ол біз арнайы ғылыми зерттеу жұмыспен айналысқан емеспіз. Енді сұрағыңызға толық жауап бере алмаймын, өйткені мен олай айналыспағанмын. Белгілі аурулар болуы мүмкін, ол тұқым қуалауы мүмкін. Кальций жетіспесе де жаңа ананың құрсағында жатқанда пайда болады, солар. Иә, жақта туа пайда болған, жақта деформациялар көп деген. Ал жақта тұқым қуалайтын ол көбінесе жақта карликтерде ғой. Или там мысалы, олар туа пайда болған тек қана омыртқада емес, жақта тұқым қуалайтындар ол басқа да сүйектеріндегі өзгерістермен бірге қатар жүреді. Арнайы тек омыртқа бағынысты емес. Омыртқадағы ауруларды жалпы қалай емдейсіздер? Олар тегін ба, барлығы дәрілер? Иә, біздің және міндетті түрде отаға кептіреле ма? Біздің мемлекетімізде Қазақстан Республикасында кез келген азамат міндетті түрде тегін көмек ала алады. Жаңағы бірінші алғашқы медициналық көмек, жақтағы стационарлық көмек болсын, операциялық ем болсын, жақ дәрі дәрмек емделсе оның бәрі тегін болады. Жақтағы емне деп жатса, оның емнің өзі түрлері бар. Мысалы, біз травматолог болмасаң де көбінесе сынықтармен кездесеміз. Жақта нейрохирург дәрігерлер отырып, бұл кісілер жақта дегенеративті өзгерістер деді ғой, тіндердің грыжа болған кезде, иә, соған байланысты, иә, бізде емделеді. Мысалы, біз травматологтар сынықтармен
емдейміз. Ол сынықтардың өзі жақта денесінің сынуы бар, өсінділерінің сынуы бар жақта анатомиясы айтқанда. Оның жақта денесінің сынуы бірінші екінші дәрежесінде жұлын өткізгіштің зақымдалмауы кезінде біздің травматология бөлімшесіне консервативті ем алады. Ал егер де үшінші дәрежесі және сынықтың тұрақсыз сынықтар кезінде немесе сынық жақта жұлын өткізгіштің асқынуы кезінде да біздің нейрохирургия бөлімшесінде арнайы жоғарғы мамандандырылған медициналық көмек көрсетіп операциялар жасалынады. Солай қолданасыздар. Жарық жаңа грижан айтып отырмыз ғой. Соны отасыз жаңағыдай қандай да бір жаттығулармен жазуға болады ма? Иә. Нервтар зақымдалып жатса. Иә, жарықтың грижасын размеріне байланысты ол. Қай жерде орналасқанына байланысты. Ең үлкен грижаның максимальный несі ұзындығы жаңағы размері қанша болуы мүмкін? Әртүрлі 1 сантиметрден де асып кететіндер бар. 1 сантиметр деген кішкентай ғой, қарап отырсаңыз. Оның өзі үлкен болады. Жоқ, бізде омыртқаның ішінде спинномозговой канал дейміз ғой. Күлдіңіздер ма? Жұлын ішінде жүретін, жұлын жүретін жүр. Иә, иә. Сол өзі каналдың өзі кішкентай. 1,5 сантиметр. Сол 1 сантиметр деген ол жартысынан көп деген сөз ғой. Яғни анаған зақым келейін деп тұр деген сөз, иә, жұлынға. Сіздер сантиметр мөлшерсек, бізде миллиметр мөлшер. Оны енді жаттығулар арқылы кетірсек бола ма, ең кішкентай көлемі болса, мысалы. Кішкентай көлемі болса, әрине болады. Қандай жаттығуларға кеңес бересіз? Физиотерапиялық ем алуға болады, массаж. Біреулер қыздыруға болмайды, жаңағы моншаға баруға болмайды деп жатады. Негізі қыздырған дұрыс па сонда? Қарапайым тілмен айтқанда. Физиотерапия деген енді ол қыздыру ғой негізі. Жоқ, оның ішінде неше түрлі емдер болады. Ультрадыбыспен емдейді, лазермен емдейді, магнитпен емдейді, электрошаралар қолданады неше түрлі. Түсінікті. Физио деген соның сол. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, қоңырауын қабылдап көрейік. Сәлеметсіз бе, сіз тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіздер ме? Мен мына дәрігерлерге сұрақ қояйын деп едім. Менің мамамда мынау енді білмеймін, остеохондроз деп айтады, мына мойнымда остеохондроз ұстап қалды дейді. Сол неден пайда болады, оның қандай емі бар? Мысалы дәрігерге бармайды көбінесе, өз андай халық емдері бір шөптермен бірдемелерін жаттығуларын жасап жүреді. Соны мысалы жаттығулар арқылы түсіруге бола ма? Одан кейін ол остеохондроз егер асқынған жағдайда жаңағы омыртқа жарығы дей ма, соған айналып кетпей ма деп өзім қорқамын да, дәрігерлер қандай кеңес берді екен, соны естігім келіп тұр. Остеохондроз деген мойында болатын ауру ма негізі? Мойын омыртқасында? Жоқ, ол омыртқа жотасын кез келген жерінде болады. Омыртқа бөлігінде, кеуде омыртқа бөлігінде, бел бөлігінде болады. Жиі кездеседі бел бөлігінде. Өйткені белге көп салмақ түседі, сондықтан ол 56%-ға дейін кездеседі адамда. Мына кісінің анасында омыртқаның мойын иә болады ғой, 37%-ға дейін кездеседі ол. Екінші орында тұрады, үшінші орында ол кеуде омыртқасында. Асқыну сұрап жатыр, қорқып жатыр, асқыны кетпей ма, ары қарай не істесек болады, емі қандай деп. Иә, емін алдыру керек. Мысалы грижасы болса, размеріне байланысты үлкен болса, әрине ота жасау керек. Ол былай емделіп кетпейді. Ал размер кішкентай болса, көлемі, онда физио мен неврология бөлімінде, невропатологтар емдейді оны, неврология бөлімінде физио, ЛФК, массаж деген. Кішкентай болса, онда жаңағыдай әдістермен емдейміз. Және дәрмектер қабылданады, маздар бар. Түсінікті. Жаңа сіз айттыңыз ғой, мысалы омыртқаның несін, сынығын ота арқылы емдейміз деп, иә? Біз мысалы қол сынса, аяқ сынса, гипс деген нәрсені салады хирургтар. Сіздерде омыртқаға гипс сала ма, не істейді, оны қалай ұстатады сынықты? Сол не тігесіздер ма, оны не істейсіздер? Бір специя дей ма, бір темір салады дегенді естуіміз бар енді, соған тоқталып өтсеңіздер, біліп отырсын. Мысалы нестабильный перелом дейді ғой, тұрақсыз перелом. Сол кезде бізде қазір высокотехнологичный операция дейді. Иә, жоғары деңгейлі ота ғой, иә? Иә, иә. Транспедикулярная стабилизация деген бар. Арнайы винттермен неден жасалған? Арнайы медициналық сондай ота несіне, омыртқаның отасына арналған винттер. Специально винттер болады. Винттерді сау омыртқаларға енгізіп, екі жақтан. Үстінен, астынан 4, немесе 6, немесе 8 винт. Сынған омыртқаны стерженьдер арқылы қатайтамыз. Сол кезде сынған омыртқаға салмақ түспейді. Мына винттер
омыртқаны ұстап тұрады. Соның арқасында омыртқамыз бітеліп, Винттерді қашан алып сайыстар сосын? Винттерді 2 жылдан кейін алады. Сон тағы да ота жасалады? Иә, тағы да ота жасалады. Бір омыртқаның сынығын емдеп жіберу үшін 2-3 рет кесуге тура келеді ғой сонда, иә? Ең қиын жер екен. Сосын ота жасағанда, мысалы, өзіңіз көріп жүрсіз, перзентханаларда, мысалы, босанатын әйелдерге жаңағы кесерді жасайды ғой, кесар тілігі деп айтады ма, медицинада кесар тілігін жасайды, жоспарлы түрде, мысалы, сол әйелге жасау керек болып тұр, иә? Солай болса, ол кісілерде жергілікті наркоз беру және барлық денеге наркоз беру деп айтады ғой. Сол кезде жергіліктіге міндетті түрде омыртқаға салады екен наркозды. Омыртқа арқылы инемен. Ол қаншалықты қауіпті? Одан кейін көзін ашып жата береді, бірақ сол жер жансыз болады дейді, бірақ омыртқаны бір жерге тиіп кету, жұлынға зақымдап алу деген мысалы инеді, мен өзім содан қорқамын. Солай естіп жатырмыз, ол адам мүгедек болып қоймай ма? Қауіпі бар ма жалпы? Оны перидуральная анестезия дейді. Перидуральды анестезия. Әрине, ол ота болғаннан кейін неше түрлі айта беріңіз. Қиындықтар болуы мүмкін. Бірақ ол өте аз пайызды. Мысалы, біздің практикамызда оны кездеспеді. Тәжірибелеріңізде әлі кездескен жоқ, иә? Ол бірақ қауіпі бар сияқты. Енді мен сізге сөзіңіз бөліп жақсы айтып отырсыз, жергілікті деп. Иә, жергілікті. Біз енді жақтағы әріптесіміз екеуміз енді анестезиолог емеспіз, бірақ енді күнде сол жерде жұмыс істеп жүргенді көріміз. Бұл жылынан бері жергілікті деп есептелмейді. Оған анестезиолог маман, иә? Арнайы анестезиолог маман береді. Бұл жергілікті наркоз емес, бұл жалпы наркоздың бір түрі. Бұрын жатқан кез келген науқасты ұйықтатып, интубационды трубка қоятын, жалпы наркоз беретін, оның өзінің асқынулары, наркозға арнайы берілген дәрілер жақта бауырға әсер етеді, наркоздан ояндыру қиын болады, оянғанда науқастың өзіне келу жағдайы қиын болады. Ал қазір заман дамыған кезде перидуральный жақта сыма дейді, сменомозговая анестезия жақта жұлынға береді, науқас ояу жатады. Мысалы жақта жүкті әйелдер деп отырсыз ғой. Оның тек қана жұлыны ғана жансыздандырылады да, әйел ағзасының жақта қалған қызметі ештеңе тоқталмай жатыр. Ми уже тоқталмайды. Жалпы жүрек тыныс алу жүйесіне ешқандай ол зияны келмейді. Яғни бәрін сезбейді, бірақ бәрін естіп жатады, ояу жатады. Наркоздан кейін жеңіл болады. Сеніңіз бе? Ал әйел кесарево жасағаннан кейін баланы алып, әйелдің омырауына қоя алады, еміз алады, көре алады. Яғни осы дұрыс нұсқасы дейсіз ғой. Жалпы наркоздың ішіндегі осы жергілікті омыртқаға ғана беруі. Ал жақта сіз айтып жатырсыз ғой, неше түрлі асқынулар. Кез келген жақта медициналық ота болсын, манипуляция болсын, кез келген жақта медициналық әрекет ол жақта асқынуы 100% әкеледі деп айтамын, асқыну кез келген әрекетте болады. Ол жақтағы өзінің неше түрлі көрсеткіштері байланысты. Жақсы, қазір бізге хабарласқан көрермен бар екен, қоңырауын қабылдайық. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіздер ма? Мен екі сұрағым бар еді, екі маманға. Бірінші сұрағым, кішкентай баланың өткенде қолы сынған ғой, содан гипстаған кезде қисық бітіп кетіпті. Енді оны қайтадан түзету үшін сындырып, қайта салуға бола ма, әлде сол қисық қолымен жүре берсе дұрыс па, қайсысы дұрыс деп айтасыздар? Екінші сұрағым, мына белі ауырады кішкене, өзі бір томпақ па, бірдеңкесі бар белінде, соны объявление бойынша массажистерден массаж алуға бола ма, әлде ол кез келген адамнан алу өте қауіпті ма, соны білгім келеді. Қанша жаста бала? Ана бала, қолы сынған бала 8 жаста, ал ана екінші омыртқасы ауыр, омыртқасында кішкене бір түйіні бар, ол үлкен кісі. Түсінікті ғой сұрақ. Енді қол енді бізге қатысты емес, дегенмен де травматолог мамансыз ғой, жауап бердіңіз. Рахмет сұрағыңызға. Енді жақта ол жақта қисық бітті деп, егер сүйек толығымен бітсе, онда біз енді балалардың жақта жарақатын емдейтін дәрігер емес, но біздің практикада міндетті түрде оны қайтадан сындырып түзеу керек. Өйткені баланың организмі әлі өседі. Ол 8 жаста ғана, 17 жақта 20 жасқа дейін өсуі оны сәл тоқтамайды. Сондықтан да менің ойымша оны сындырып, қайтадан түзеп, жақта коррегирующий анестезия деген болады. Балаларда сүйек өте тез жақсы өседі, емге жақсы көнеді. Сондықтан да менің ойым оны қайтадан сындырып, металл конструкцияны бекітіп, түзеп, осыны түзеу керек. Кеш болмай тұрғанда жасау керек? Жоқ, кеш болмай тұрғанда. Енді қараңыз, мына сын ол жақта қанша уақыт өткенін айтқан жоқ. Мысалы, сүйек сынғаннан кейін балаларда 1,5-2 айда өсіп кетеді. Ол өсіп жатқан сүйекті қайтадан сындырып, түзеуге болмайды. Әбден өскенін күту керек. Толығымен өсіп, жақта тін толығымен жабылған ғана сүйектің. Сол кезде барып ғана ота жасаса, онда жақсы нәтиже береді. Ал өспей жатқан сүйекті қайтадан сындыруға
кейбір сынықтар буыннан сынады, кейбір сынықтар сүйектің шорт сынады, ортасынады. Иә, ортасынады. Екі түрінде де жөндеуге қайтадан салып жасауға қисайтып бауға болады ма? Иә, енді балаларда сол жақта буын ішті сүйек дейді, оның енді буын ішіндегі өсу аймағына сынған, оның медицина эпифизиолист дейді өсу аймағында. Оны міндетті түрде орнына келтіруге қажет. Бірінші жақта дәрігерге қаралған кезде міндетті түрде орнына келтіру керек. Егер орнына келтірмесе, ол баланың қолын жақта аяғы болсын, дамуы шектеледі, немесе дұрыс дамымайды. Кейін деформация келеді. Екінші сұрағы, түсінде де ойлаймыз, екінші сұрағы жаңағы уқалаулар алса бола ма деді, массаж деді ғой. Белінде ісік бар екен деді. Жалпы осы омыртқа ауруларына осы толықырақ айтып кетсеңіз, негізі болады ма уқалаулар алуға, массаждар алуға? Кез келген адамнан алу керек па оны, жоқ әлде? Оны зерттеу керек әлі. Мүмкін МРТ керек шығар, магнитті резонанс томография, немесе КТ компьютерлік томография керек шығар. Және оны көру керек, былай айта алмайсың шын айтса. Кез келген адамдарға массаж жасата беруге де болмайды әрине. Ол білікті маманға барып, специалистке нейрохирург болсын, невропатолог болсын, зерттеу керек. Сосын бірақ емін диагнозын қойып, емін беру керек. Иә, бізге хабарласқан тағы көрермен бар екен. Қайырлы күн. Алло, саламатсыз. Сәлеметсіз бе, айта беріңіз сұрағыңызды. Мен алдында балам қазір 3 айлықта, 2 айлығында хирургқа барып едік. Бізде аяғында дисплазия болуы мүмкін деді, точно айтқан жоқ та. Соны қалай алдын алуға болады? Бұрын сынды ма сонда аяғы бұрын? Сынған жоқ, өзінде бар деп айтты, бұлай? Иә, жоқ, просто дисплазия болуы мүмкін деп, точно айтқан жоқ, оны қалай білуге болады дисплазия ма деп. Жаңағы бір аяғы бір аяғынан қысқа болады деп, бірақ қарасам екі аяғы бірде бірдей түсті. Түсінікті, рахмет. Алдын алып жатыр, оны қорқып жатыр, ертең бала өсетін бала деп жаңа айтып кеттіңіздер, дисплазияны қалай емдесе болады? Дисплазия қою ол поликлиника дейін емхана. Емхананы арнайы детский хирург деген дәрігер бар. Сол кісіге қаралу керек. Мысалы, қаралу керек, хирург көріп, арғырай рентген назначить етеді. Рентгенде неше айында, мысалы, рентген 3 айынан бастап жасауға болады. Ол кезде уже көрінеді, дисплазия бар ма, жоқ па. Алдын ала жаңада тексеріп, маманға барып, солай білуге ғана болады. Бірақ мүмкін деп ол кісіге айтыпты, дегенменде мамандарға қаралып, біліп алған дұрыс, иә? Қандай ем қолдану керек деп. Сіздер омыртқа ауруын жалпы... Дисплазияның емі өзі ол массаж. Сосын, мысалы, дисплазия Индиян елдерінде кездеспейді. Өйткені олар кішкентай балалардың беліне былай асырып алады. Екі аяғы ашық тұрады. Сол кезде дисплазия болмайды. Солай кішкентай балаларға... Широкая пелена не дейді ғой, соның емі бірі широкая пелена не. Дисплазия тек сол аяқта ғана бола ма? Тағы жерде бола? Жоқ, дисплазия... Кез келген жерде бола? Недоразвитие деген сөз. Дамымай жатыр ма? Дамымай, иә, толық дамымай. Аяғы толық дамымай жатыр. Жамбас буын. Жамбас буын. Омыртқа ауруына қайтадан тоқталсақ, омыртқалар мысалы, сіздер мысалы осы грыжамен келгенін сантиметрді есептейміз деп айттыңыз ғой, соны қалай анықтайсыздар, қанша сантиметр екенін, оны қандай да бір тексерістерін өткізесіздер ма? Арнайы құралдар бар, саймандар. Қандай? МРТ, магнитті резонанс томографиядан өтеді, және КТ, компьютерлік томография. Екеуін өту арқылы сол сантиметрін дейін анықтап береміз ба? Иә, ол сурет сияқты қып шығарады. Каждый 2 миллиметр сайын бір сүрет боп шығады. Сонда 2 миллиметр сайын бел омыртқаны, мысалы, көріп тұрасыз. Каждый 2 миллиметр сайын. 2 проекцияда көреді. Түсінікті. Бізде омыртқа мен ауыратын балаларды, енді өз басым көп түсірдім, мүгедекке шалдыққан, мүгедектікке. Ол кісілер жол көлік апатынан кейін бел омыртқасы зақымдалады. Аяғы белден төмен қарай істемей қалған, көбісінікі бірнеше рет ота жасалған, және мойыны зақымдалғандардікі иықтан төмен қарай істемей қалған жап-жас тепсе темір жүретін жігіттер барлығы. Бірақ оған да 5-6 рет ота жасалған. Дегенмен де мамандар, сіздер мысалы дәрігерлер енді жауапты адамдарсыздар, тәуекелге барасыздар, ота жасайсыздар. Дегенмен де іштей біліп тұрасыздар ма, ол адамның өмір бақиға мүгедек болып қалатын, жоқ әлде мүмкін жүріп кетер деген ниетпен жасайсыздар ма? Неге 5-6 рет жасалады, ол жоғымыр бақи инвайт болып қалды ғой ол адам. Соған жауап бере аласыздар ма?
Және оларда бір темір деген бар дейді омыртқаларында, шол не темір, ол түсінбеді. Басында айтып кеттім ғой, трансперикулярды стабилизация дейді, сол темірлер, арнайы винттар. Олар винт, ол темір емес қой, ә? Винт, винт. А, винт? Винт, винт. Винт. Бұранда қызар. Я, бұранда. Мен мүмкін түсінбеді қошам, бірақ сіздер түсіндіріңіздер маған. Арнайы темірлер жолын... Ол тұрады өмір бақи, ә? Өмір бақи тұрады. Мысалы, кейбірлерде 60-тағы болады 2 жылдан кейін. Қалай орына келгеніне байланысты, қалпына келгеніне байланысты. Мүмкін науқастың несін біле тұрасыздер? Жүрегін ауыртпау үшін айтпайтын шығарсыздар, негізі сезесіздер ма іштей? Осы отаның, мысалы, қазір сәтті шығатын мына отам, не болмаса, мына отадан кейін бәрібір бір болады ғой адамда іштей түйсік деген. Интуиция деп айтып жатады мысалы. Сол сияқты ота жасап жатып, сезесіздер ма? Қазір мына қанша жасасақ та бұл бәрібір мүгедек болып қалады, немесе мынау 100% жүріп кетеді деген сенім бола ма өздеріңізде? Ол жарақатына байланысты. Иә, сол жарақатына байланысты. Жолына қаншаға жарақатталған? Соған байланысты. Мысалы, кейбірлер болады, қысылып қалады жолын. Сол кезде босатса, ары қарай жолын жалғаса береді. Кейбірлер болады, жолын мүлде үзіліп кесіліп кетеді. Ол әрине қалпына келмейді, әлі әлемде ондай жоқ, операция, оталар жасалынбайды. Яғни оның жаңағыдай мүгедек болып қалуы, болмауы сүйегіне ғана емес, омыртқаның ішіндегі жұлынға да байланысты болып тұр ғой. Жұлын неғұрлым ұзақ, көбірек зақымдалса, соғұрлым мүгедектікке басымырақ бағыт беріледі, ал егер аз зақымдалса, онда оны емдеуге болады дейсіз. Иә, омыртқасына, қасындағы тіндеріне байланысты, связкалар дейтін, бұлшық еттеріне, и әрине жолын, ең бірінші орында жолын. Қазір бізге хабарласып отыр екен, көрермен сұрағын тыңдайық. Сәлеметсіз бе? Тікелей эфирдесіз. Осы омыртқа жарығында көп жағдайда жаңағы отаға операция жасатпаған дұрыс деп жатады. Көп жағдайда операция жасатқан адамдардың көбі мүгедек болып қалып жатқанын көп көреміз, естиміз. Менің өзімнің әпкем бар еді, бел омыртқасы сол белінде сондай не болған. Енді ол кісі айтады, жаңағы массаж арқылы емделді, қазір тұрып жүріп кетті. Енді осы қаншалықты дұрыс, жаңағы отаға жүгінбеген? Жалпы енді мамансыздарға отаға жүгінбей ақ жаңа грыжаны емдеуге бола ма жалпы дейді? Иә, басында эфирдің басында айтып кеттім ғой, размеріне байланысты қай жерде орналасқан. Қорқат көрдіңіз ба, мүгедек болып тәжірибелеріңізде кездескен шығар мүмкін ондай? Мүгедек болып қалған бізде кездеспеді. Енді не работоспособность дейді, трудоспособность, жұмысқа қабілеті азаяды. Бір жарты жылға мысалы. Бір жылға әртүрлі уақытқа. Егер мысалы отада жасатпай, белінде мысалы грыжа болып ауырып, жүре береді ғой шыдап, жаңа кетанал неше түрлі не қылып, ауырсынуды басатын уколдарды салып алып, дәрілерді қабылдап, олай жүре берсе оның асқынуы ертең неге алып баруы мүмкін? Асқынуы парализовать ету мүмкін. Бір аяғы мысалы өзінен өз. Жоқ, грыжа шығып кетіп, жұлынды қысып, жұлынның жүйкесін қысып, жұлын зақымданып, амертвейді. Бірақ енді бұл қатты ауырсын шығар, шыдап жүре беруі де мүмкін емес шығар, ия дегенмен де? Енді адам ауырып көрмегесін білмейді ғой оның ішкі. Әртүрлі нелер болады жағдайлар. Кейбірлер қатты ауырады, кейбірлер уколдарын салып, немесе дәрі-дәрмектерін ішіп жүре береді. Сол грыжаның размеріне байланысты, қай жерде орналасқанына байланысты ота жасаймыз. Мысалы, кішкентай болса, онда дәрі-дәрмекпен емдейміз, физиомассажбен. Үлкен болса, ол әрине ешқайда кетпейді. Оны ота жасамаса болмайды. Болмайды. Міндетті түрде отамен ғана аяқталатын нәрсе. Бізге хабарласты. Сәлеметсіз бе, сіз тікелей эфирдесіз. Қайырлы күн. Сәлеметсіздер ме? Мен қойдың сұрағым, осында бір жолдасының аяғына темірді сынып, жамбасынан темір қойған. Соны алып тастауға бола ма? Жоқ, бір жыл болды. Алмаса, алмай ақ қойса бола ма? Бір жыл болды. Жасы қаншада? Жасы 59-да. 59-да. Не, темір қойды дейді, жамбасқа темір қоя ма? Иә, жамбасқа темір қояды, ол сүйектің ішіне. Оның неше түрлі тактикасы бар. Бірінші, оны дәрігерге көріну керек. Ол темір, ол жақта темір. Европада мысалы темірді салғаннан кейін оны алмайды. Өмір бақи қалмайды.
өзіміздің қазақтарға тән темір салып берсең, ол темірді алмағанша мазаңды қоймайды. Негіз алмай жүре берсе болады, е? Ол арнайы, алмауға арналған зат. Сол бізде ана жақта конференциялар болып отқанда, сол жақта Еуропадан келген кісілер айтады да, сіздер оны не үшін қайтадан аласыздар, оны не үшін салдыңыздар дейді. Біз айтамыз, бұл қазақтың менталитеті сондай, ауа райы бұзылса да, бір жерге барса, ауырса, сол темірді алмағанша, сол ауырып тұрған сияқты сезінеді. Сол темір дейді, сол бізге келеді, мына темірді алмасаң болмайды дейді. Ол темірді е алуға болады, алғаннан кейін ол темірді қарасаңыз, ол темір алған жерінің орны қайтадан тесік болып тұрады сүйекте. Сондықтан да қайтадан сындырып жатқан жағдайлар болады. Темірді алғаннан кейін үйіне шығарасың, аяғын абайсызда бір жерін қайырып алып, жай ғана жарақат алғаннан сол бұрынғы жасалған жер қайтадан сынып кетеді. Өйткені темір алған жері орны толу үшін біраз уақыт қажет, 1-2-3 ай қайтадан сүйектеріне біту үшін. Темір тұрса кішкене қауіп азырақ дейсіз ғой. Қауіп азырақ. Иә, ал мысалы темірді салудың өзінің бір көрсеткіші бар, алудың да бір көрсеткіші бар. Қашан алынады? Ол кезде темір кейде орнын нығысады. Жақта бізде аяқта бұлшық ет көп қой, мысалы жамбаса дейді, бұлшық етпен әрі бір қозғанда темірді орнынан қозғайды. Темірді орысша айтқанда миграция дейді, орнынан нығысады да, неше түрлі қабыну үрдістеріне келуі мүмкін. Сол кезде алынады. Кей жағдайда болады, өте сирек, мысалы енді нақты статистикасын айтамын, мысалы 1000-нан 1 адам дейік, темірді қабылдамайды. Кейбіреулер мысалы жақта аллергиялық болады, қабылдамайды. Оны алмағанша жарасы сары сұлғанып, сол жазылмай сөйтіп жүреді. Темірді алсаң, бір айдан кейін жазылып кетеді, мүлдем сондай қабыну үрдісі болмағандай. Олар ота жасап шыққаннан кейін сіздер түсіндірме жұмыстарын жүргізесіздер ма? Олар неге сонда алдыруға асығып жатады? Жаңа айтып отырмын ғой, бізде менталитет сондай. Темірді сүйегімізде ештеңке, денемізде ештеңке болмау керек, таза жүру керек. Соны алдырмай көп жағдайда біздің мазамызды алады. Кейде айтамыз, сізде көп жағдайда мысалы ревматизм бар, остеопороз бар, или 60-тан асқан кісілерде сүйектері тез сынғыш келеді. Соны түсіндіріп айтасыз, мысалы апа ата алмаңыз, алғаннан кейін қайтадан сындырып аласыздар деп кейде ренжіп кетеді. Не болады, салдың енді алмай жатсың деп сөйтіп кетеді. Оның әрқайсысында өзінің көрсеткіші бар. Негізі сол темір алмауға арналған, ол арнайы темір жақта медициналық титанмен жасалған, оның арнайы жақта жабындысы бар. Иә, негізінде шетелдің медицинасы мен біздің медицинаны салыстыруға келмейтін сияқты, ол жақтың темірлері мүмкін басқаша ауыртпайтын, ауа райы болғанда қақсатпайтын, жаңағыдай ауа райы құбылмалы болып тұрғанда сондай темір шығар. Мүмкін біздегі кейінгі дамыған темір шығар, или олардың айырмашылығы жоқ па? Жоқ, қателесесіз. Енді біздің мемлекетте қазіргі уақытта біздің мемлекетте ол темір шығарылмайды. Ол темірдің бәрі сол сіз айтып жатқан шетелден келіп жатқан темірлер. Яғни алмай жүре берсе болады, иә? Иә, негізі алмай. Көрерменіміз де түсініп алады деп ойлаймыз. Алмай ақ қойсаңыз болады екен, қымбатты көрермен. Егер ауру сезім мазалап жатса, көрсеткіш болса алуға болады. Түсінікті. Бізде көп адамдар жаңағы хиджама дегенді естіп көрген шығарсыздар. Қан алдыру. Белі ауырса, жаңағыдай грыжа болса, немесе мойын омыртқасынан да кәдімгідей қан алдырып жатады. Қою қандарды кәдімгідей мамандарына барып, ол ой күшті болып қалдым, жеңілденіп қалдым, белім қойып кетті. Сол қаншалықты шындық, немесе медицинада осыны қолдайсыздар ма? Қолдайтын болсаңыздар, неге бізде хирургияда, травматологияда жасалмайды бұл әдіс? Мен ол жақта сіз айтып жатсыз ғой, хиджама қан шығару деген. Ол жақта нетрадиционный медицина деп айтылады ғой жақта. Иә. Біздің жақта және де мына біздің өзіміздің медицинада ол қолданады. Неліктен? Өйткені мануальный терапия деген бар, гирудотерапия деген бар. Гирудотерапия сүлік қою, тура сол сияқты қан алу. Оның бәрі жақта медицина зерттелген. Ол жақта ондай ем шараны жүргізген бұрын бірінші дәрігерге барып көріну керек. Менің нем айтып отыр, коллега жақта МРТ түсіру керек, МРТ дәрігер көріну керек. Жақта өміріне қауіп тудырмайтын аурулар жоқ болса, немесе жақта остеохондроздың, немесе жақта жарықтың бірінші дәрежелері болса, оны мануальный терапия қажет. Ол жақта қан шығару деп жатсыз. Қан шығарғаннан кейін қан шыққан жерге жаңа қан келеді де, жергілікті қан айналымын жақсартады. Сондықтан да регенерацияға өзгеріс уақытша. Оның бәрі уақытша, иә. Иә, ол темір салған сияқты өмір бақиға емес әрине. Дегенмен де ол уақытша дүние, құбылыс. Ол ем шараның бәрі уақытша, мен сізге айтайын, жақта жарық деп жатсыз ғой. Жарық ол бір күнде пайда болған жоқ, ол бір жылда пайда болған жоқ. Ол әр адамның өзінің өмір сүру құлқына байланысты. Кейбіреу мысалы көп салмағы бар, кейбіреу мүлдем жақта дене шынықтырмайды. Компьютер отырады, артық салмақ, соның 10 жыл, 20 жыл омыртқаға әбден зақым әкеліп, соның бізге дәрігерлері келеді де, ойлайды, біз бір уақытта операциямыз бітті, бәрі жақсы болып кетеді деп. Кейде болады, иә, сөйтіп ойлайды, біз ондай сиқыршы емеспіз, қарап тұрсаңыз. Ал кейде болады, сондай операцияны сәтті 100% тамаша болып жасайды да, бірақ науқаста ешқандай динамикада жақсару байқалмайды. Өйткені ол кісі мысалы салмағын азайтпайды,
өз-өзімен айналыспайды. Біз ойлайды, біз операциясы бітті, мен тұрып шауып кетемін деп. Ондай жоқ. Яғни, бірнеше жыл дамыған ауру, ол бірнеше жылдан кейін жазылуы мүмкін отадан кейінде, иә? Иә, ол өз-өзімен үнемі түрде жақтағы айналысу керек. Мысалы, бізде бір өкінішті жақта реабилитациялық орталықтар өте аз. Мысалы, сол реабилитация бізде операция жасалғаннан кейін олар үйіне кетеді, арға реабилитация алмайды. Ал басқа мемлекеттерде ем алғаннан кейін ол міндетті түрде реабилитация. 16 жақта бөлімшелері бар. Ол бізде жақта Астанада, Алматыда үлкен сондай қалаларда арнайы жасалған. Клиникаларға барады. Иә, клиникаларды сондай. Ал шетке жақта облыстарда ондай өте сирек. Түсінікті. Так, бізге хабарласқан көрермен бар екен. Сәлеметсіз бе? Саламатсыздар ма? Қайырлы күн. Мен енді хабардың басын көре алмадым, бірақ ана бел омыртқа туралы болғаннан кейін бір сұрағым бар еді. Менің өзімде мысалға мынандай жаңағы бел омыртқа қатысты бір аудандық емханаға бардым, бір Алматыға барған кезде түстім жаңағы рентгенге. Ол жерден ешқандай анықтаған ешнәрсе жоқ, бірақ менде бір екі айда бір айда бір жүріп келе жатқан кезде белімнің сол жоғары жағынан бір зақым салмақ түскенде отырып қаламын тізерлеп. Ол не тізеге ме, не белге ме белгісіз. Бір 30-40 секундтай ұстап, содан жібере салады. Жасыңыз қаншада? Жасым 35-те. МРТ-ға түсіп көрген жоқсыз? Рентгенге түстім, МРТ Алматыға барған кезде түстім, ол жерде ешнәрсе анықтаған жоқ. Бірақ ол енді мысалы кейде бір екі үш айда бір болады, кейде жарты жылда бір болады. Келе жатқанда жүріп мына екі тіземнен белімнен бір күш әлі кетіп қалған сияқты тізерлеп отырып қалып, бір 30-40 секундтан кейін басылып қалады, соны жүріп кете беремін. Рентген түстім дейді. Рентген ол сүйектерді көрсетеді. Ана шеміршек, тіндерді көрсетпейді. Бірақ Алматыда түстім деп айтып тұр, ол болмайды. Рентген деп қана тұр. Рентген деп тұр. МРТ түспей ме? МРТ-ға түссе нақтыланамасыз. МРТ, иә, ол МРТ жұмсақ еттерді көрсетеді. Жұмсақ тіндерді. Иә, бұлшық еттер, жаңағы сіңірлер. Иә, иә, соны көрсетеді. Жұлынды көрсетеді. Ал рентген болса тек қана сүйекті ғана көрсетеді. Түсінікті. Бұл кісіге қандай кеңес бересіздер? Не істесін ондай ауру пайда болған кезде? Жергілікті маманына барып көрмесін ба? Иә, әрине ауруханаға барып тексеруден өтсін. МРТ болсын, МРТ-сін өтіп, немесе КТ, компьютерлік томография, дәрігерге барып қаралсын. Оны зерттеп, ана тексереді неврологиясы статусын. Иә, 35 деген жас қой, әлі қаралып, ол ертеңгі күні неге клиникасына, анамнезіне, шығындарына қарап ем жасайды. Қазір бізге тағы бір хабарласқан көрмек, соңғы рет хабарлайды, қоңырауды қабылдайық. Сәлеметсіз бе? Алло, саламатсыз ба? Аха, қайырлы күн, айта беріңіз, сұрағыңызды тыңдап отырмыз. Мен осыдан 4 жыл бұрын МРТ-ға түскен кезімде L4-L5 дискісінде грыжа бар деген тұғын. Ол кезде 3-4 миллиметр. Одан кейін мен түскен жоқпын, бірақ ауру қазір жылдан жылға күшейіп бара жатыр. Ең жақында мен невропатологқа емделдім, бірақ ол кісі жылқының майымен жаңағыдай массаж жасатуым керек деді. Мен сол массажды алдым, бірақ алуын алған менде мен жүрегімде андай күдік тұрды, мен істеп атқан дұрыс па массаж алған. Өйткені мен бұрынғы МРТ-ға түскен кезде нейрохирургтер массаж алып күш салуға болмайды деген тұғын. Қаншалықты рас, дұрыс па, дұрыс емес па? Арман қарай тағы да МРТ-ға түсу керек пе? Өйткені одан сайын ауру күшейіп барады бұрынғыдай емес. Қай жерден хабарласып тұрсыз? Мен Қызылорда облысынан. Қызылорда? Жасыңыз қаншада? 32-де. 32-де. Енді біздің мамандарға кел деп айтайын десем, Қызылордада екен. Қызылордада бар шығар білікті мамандар дегенмен де. Енді қандай кеңес бересіздер? Түстім дейді МРТ-ға. Иә? Жаңа бір дисктердің атын айтты ғой деймін. 7 деді ма, 5 деді ма? 4 L5 деген. 4-ші мен 5-ші омыртқаны арасындағы диск. Ол белде, иә? Ол бел омыртқасында. L деген люмбал деген сөз ғой. Алатынша бел деген сөз. Иә. Неше жыл өтті дейді? Оны естімей қалдым, жақында түсті ау деймін. Жоқ, бірнеше жыл болды деді. Әрине қайтадан түсу керек біріншіден МРТ-ға. Біріншіден невропатолог немесе нейрохирург дәрігеріне барып қаралу керек. Ол кісі қай жерін түсіру керек екен, қай бөлігін екен бәрін анықтап жазып береді. Сол кезде МРТ түсіріп, ол... Өзі ары қарай тағайындайды, иә? Жақсы. Массаж дейді ғой. Массаж ол жақсы, ол... қан айналымын
айналы жақсыздарда. Жақсыртады, иә. Мен басында айтып кеттім ғой, бізде дискілерде тамыр жоқ. Сол диффузия арқылы алады. То есть қасындағы жұмса бұлшықеттерден, сүйектен қоректенеді. Сол массаж жасаған кезде қан айналымы жақсарады. Сол кезде дискіге керекті заттар барады. Сол кезде, иә. Рахмет, біздің көрерменіміз түсінді деп ойлаймын. Дегенмен де омыртқа ауруы 40 минутта толық айтып, зерттеліп бітетін тақырып емес. Алда уақытта тағы да қозғайтын боламыз. Бұл тақырыпты өздеріңізбен әлі талай кездесеміз. Сіздерге көп-көп рахмет, уақыттарыңызды бөліп, біздің көрермендерімізге үлкен мағлұмат бергендеріңіз үшін. Қымбатты телекөрермендер, басты байлығымызды бағалай білейік. Келесі кездескенше сау болыңыздар.